Қайырлы күн оқушылар, скетчап программасында бүгін үй саламыз. Ол үшін бірінші тұрға адамымызды бейнелеп, кетіргішті алып, кетіріп тұстаймыз. Осылай енді үйді салуды бастайтын болатымыз. Ол үшін бізге тік төртбұрыш қажет болады. Тік төртбұрышты құрал саймандардан таңдап аламыз да, жұмыс алаңында сызамыз. Пайда болған тік төртбұрышты созу арқылы жоғары көтереміз. Енді айналдыру құралымен жоғарғы жағынан көретін боламыз. Сәл кішірек жіберіп. Енді пайда болған тік төртбұрышымыздың үстіне сызық сызамыз. Ол үшін линияға барып сызықты сызып жоғарғы бетіне линия сызамыз. Ол үшін сызықты алып қақ ортасына төртбұрышты бөлетін боламыз. Пайда болған сызықты переместек батырмасын басу арқылы жоғары көтеретін боламыз. Сол кезде үйіміздің үстіңгі бөлігі қаланатын болады. Қапталына және алдынан қараған кезде мен осындай үй шығатын болады. Енді бізге оның мұржасын салу қажет. Ол үшін бізге тағы да линия құралы қажет. Линия құралын дәл осылай отырып, мұржаны өзіміз линияның көмегіне салып аламыз. Пайда болған мұржаны яғни созу және сығу құралы арқылы созатын боламыз. Көріп отырғандай біз мұржаны орналастырды. Енді дәл осы мұржаға және үстіңгі шатыр бөлігіне өзімізге материал таңдау арқылы, ұнаған материалды таңдау арқылы әртүрлі өзіміздің ұнаған бір түсімізге бояуымызға болады. Мынандай түске бояйық. Үстін басу арқылы әртүрлі басқа түстерге бояп шыға аламыз. Бұру арқылы үстіңгі бөлігімізге бояп жіберейік. Біздің шатырымыз және мұржамыз боялып шықты. Айналдыру құралы арқылы үйді үстіңгі бөлігіне қапталынан және астыңғы бөлігінен көре аламыз. Енді бізге осы үйдің есігін және терезелерін салу қажет болады. Ол үшін қарапайым ғана линия батырмасын, яғни линия құралын таңдап алу арқылы үйдің есігін саламыз. Пайда болған есікті созу және сығу батырмасы арқылы ішке қарай кіргізіп, өзімізді ұнаған бір түске бояп шығамыз. Айналдыру батырмасы арқылы терезенің екінші жақтауын көрсек болады. Таңдаған құралын түсімізбен кез келген түске бояй аламыз. Бұлай астыңғы бетінде қарай отырып, өзіміздің таңдаған түсімізді таңдай отырып, үстіңгі бетінде бояй аламыз. Құралдарды қалай пайдалану отқанымды бәрін анық көріп отырсыздар деп ойлаймын. Енді тік төртбұрыш арқылы терезелерін орналастырып кетіп бір тік төртбұрыш саламыз және ішкі бетіне екінші тік төртбұрыш саламыз терезенің жақтауларын бояу үшін. Сәлекті құралы пайдаланып өзіміздің кез келген бір түске терезені осылай бояй аламыз. Сіздер екі жақ бетіне терезе, өздеріңізге ұнаған көлемдегі терезелерді орналастыра аласыздар. Мен сіздерге енді бір вариантты көрсетіп өтейін. Және енді сыртқы үйдің сыртқы бейнесінде бояп шығайық. Өзіңізге ұнаған түске. Айналдыра отырып таңдаған түсімізбен үйіміздің сыртқы бейнесі бояп шығамыз.
sizlerle takrat sınıfta oldu deyip ilerimizden günümüz dayan oldu. Hiç kandaya kıyımdığı yok, o pamayana salıp çıktı. Üyümüzde boyak bulduk, yine şatırdan tüsün. Şimdi dəl üstünde tüsü boyak jüverim, üçün ama... Yine bizden üyümüz dayan buldu, şatırın jayını, basqa ak bölükleri, basqa tüsü boyak, ıslayıp şıktı. Üyde salı ondan kartı kıyım emez, barlığın tüsünü tüteli kürsetpen de oylayman. Осылай үйді қайталап салып шығыңыздар. Сабақ түсінікті болды деп ойлаймын.